Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде 50-ден астам мемлекеттен келген 3000-ға жуық шетелдік студенттер білім алады. Қазір Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде жоғары оқу орнына дейінгі білім беру факультетінде оқимын. Қазақ тілін үйренгеніме 9 ай болды. Қазақтан шыққан тұлғалар танисыздар ма? Кімдер танисыздар? Мұхтар Әуезов, Абай, Сапаев, Ахмет Ясауи. Қазақстан қалай сіздерді қарсы алды? Қазақтар өте қонақшай ғой. Мен жалғыз отырған адамдарға мен жиі барып, қазақша сөйлесемін. Себебі жақсы сөйлеу үшін, практика жасау үшін сондай істеймін. Қандай мақал мәтелдер білесіздер? Пышақ жарасы өтеді, тіл жарасы өтпейді. Табиғаты қалай Қазақстанның? Алыста тау көруге болады. Сол тау көргенде Қазақстан. Табиғаты күшті. Иә. Түрік тілімен салыстырғанда қазақ тілі өте абай тіл. Қазақстанда не ұнады? Адамдар. Және тамақ. Ассалаумағалейкум, ардақты көрермен. Бүгін назарларыңызға ой талқы бағдарламасының кезекті шығарылымын ұсынамыз. Бүгінгі шығарылым өте қызықты болғалы тұр. Өйткені біздің Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде 50-ден астам мемлекеттен келген 3000-ға жуық студент, шетелдік студенттер білім алады. Ал бүгін осы қазақ тілін меңгерген шетелдік студенттермен сұхбаттассақ дейміз, ой талқыламақпыз. Жалпы енді қазақ тілін біз өзіміз бір тараптан ғана айтамыз ғой. Ал осы қазақ тіліне, қазақтың мәдениетіне, қазақтың тарихына деген көзқарастары қандай екен? Осы шетелдік студенттердің көзқарастары қандай? Бүгін бағдарламамыздан білетін боламыз. Ендеше бүгінгі бағдарламамызға келген меймандармен таныс болыңыздар. Жапониядан келген студентіміз Айгүл, Оңтүстік Кореядан келген Айнұр есімді студентіміз және Түркиядан келген Баки студентіміз. Ал, қош келдіңіздер студиямызға. Рахмет. Сіздің шын атыңыз? Мисаки. Мисаки. Бұл қандай мағына білдіреді? Ми деген әдемі деген сөз, ал саки деген гүл сияқты. Сондықтан Айгүл деп атын бердім менен досым. Айгүл деп досыңыз атап кетті, содан кейін? Иә. Сізді Айгүл деп? Иә, иә, иә. Ұнатып қалдыңыз сол атты. Ал сіздің есіміңіз? Менің атым Хайон. Ол қандай мағына береді? Құдайдың даңқы. Иә. Ал Айнұр дегенді кім қойды? Не үшін Айнұрға тоқтадыңыз? Мен одан сұрадым, маған қазақша аты қойып бере аласың ба, жай досыма. Жолда танысқан досыма мен сұрадым. Сол кезінде Айнұр деп қойып береді. Бірақ мен кішкене ұнамады, себебі Ай деген домалақ қой. Сондықтан мен Кореяда тұрғанда, менің досым Эрикаша менің бетін көргенде, сенің бетің домалақсың, Ай сияқты, көп. Солай қазын айтты. Содан кейін мен Қазақстанға келгенде, ол дос маған сондай көп береді ғой. Сонда Қазақстан адамдарға, адамдар, корейстер, мүмкін бірдей ойлайды. Сонда мен бетін көргенде домалақ, аппақ, сонда Айнұр деп көп береді деп ойладым. Бірақ қазір маған ұнайды. Мені жарасады ғой. Жарасады ма? Айнұр жарасады. Иә, рахмет. Баки деген не мағына? Баки менің екінші есімім. Менің бірінші есімім Шурзан. Шурзан деген зан. Зан? Иә. Баки деп Қазақстанға келіп қойдың ба, әлде сол жақта қойдың ба? Сол жақта қойдым. Баки деп айту шетелдік адамдар үшін тағы оңай болады. Шурзан аздап қиын. Тез есте сақталады ғой Баки деген. Баки, сізден бастайық енді, ұлдың жолы, ұлы жол. Қазақ тілін қалай үйрендің? Қазақ тілін мен Қазақстанда үйрендім. Қазір Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде жоғары оқу орнына дейінгі білім беру факультетінде оқимын. Қазақ тілін үйренгеніме 9 ай болды. 9 айда жақсы сөйлеп тұрсың? Рахмет. Жалпы қандай қызығушылық болды ма қазақ тіліне? Иә, болды. Себебі кейбір қазақ тілі грамматикасы Түрік грамматикасына ұқсамайды. Кейбір әріптер Түркияда қолданылмайды. Ол ілк келгенде маған қиын болды. Кейін жай-жай үйрендім. Қазір онша қиын емес. Енді Айнұр, енді
айтып жатыр ғой, түрік пен қазақ тілінің грамматикасы былай бізге ұқсаған мен үйренген кезде қиындық тудырған ғой. Сен енді оңтүстік Кореядан келіп, қазақ тілін меңгеру мүлдем қиын болған ба? Қиын емес. Грамматика өте ұқсайды. Және жетістіктер айтқанда корейшеме өте ұқсайды. Ұқсай ма қазақ тілі? Мәселен, қандай ұқсастық? Ағылшынша. Қазақшаме айтқанда мен бараймын мектепке. Сыла айту керек. Бірақ қазақша мен мектепке бараймын айтты ғой. Корейшеде мен мектепке бараймын. Сондай грамматика өте ұқсайды. Айгүл. Маған да онша қазақ тілін үйрену қиын емес. Себебі жапон тілінде жалғымалы тілі жатады. Сондықтан корейше сияқты сөздердің орын тәртібі де жалпы бірдей жапон тілімен. Қазақ тілін. Сондықтан грамматика оқу онша қиын емес, бірақ сөздер мүлдем оқсамайды. Сондықтан сөздер жаттауы өте қиын. Жалпы енді оңай жолын қарастырайықшы. Қазақ тілін үйренген кезде сіздер үшін оңай жол қандай болды? Мүмкін сөз жаттадыңыздар ма? Мүмкін ереже жаттадыңыздар ма? Қалай үйренуге оңтайландырдыңыздар өздеріңіз? Сабақта өте көп сөйлесеміз. Сол өте көмек берді деп ойлаймын. Жапонда жапон тілінде қанша әріп бар? Жапон тілінде 100 алғы бар. Қазақ алфавитінде қанша әріп бар? 42 ма? Ал Айнұр, жалпы қазақ тілінде көп қай сөзді айтасың? Көп қолданасың? Мен Құдайға шүкір, шүкір. Бірінші сөзің Құдайға шүкір болса жақсы ма? Иә. Құдай қаласа, және ойбай, я, сол көп қолданамын. Баки, сен? Жарайды, жаман емес, және жарайды, жақсы, сау болыңыз, бұларды көп қолданамын. Мен де ойбай, және жарайды көп айтамын, келесемін деп сізді көп айтамын. Қазақ достарыңыз көп па? Иә, әрине. Олармен не туралы сөйлесесіздер? Қазақ тілі туралы, ал менің досым көп адам жапон тілін оқып жатыр, сондықтан жапон тілі туралы. Сіз оған жапон тілін үйретіп жатырсыз, да? Кішкене. Ол сізге қазақ тілін үйретеді, бір-бірімен алмасып жатырсыздар. Айнұр? Мен, олар менің Корея туралы жақсы біледі. Кореяда қазір қандай айдол атақты, қандай дорама шекті, менен жақсырақ біледі. Сондықтан олар маған білім берді. Сен білесің ба, кеше сондай атақты болды. Солай көп маған білім берді. Баги? Қазақ достарыммен мен көбірек Қазақстан туралы сөйлесемін. Қай жерге барсам жақсы болады, қыдыратын қандай жерлер бар. Жалпы қазақ тілінде қандай кітаптарды жиі оқисыздар? Оқисыздар ма кітап? Қазақ тілінде. Балалары арнайы кітап. Сосын? Сосын? Дорама. Кинолар, я көресіз? Я, кино. Апа келді, сіз сияқты. Қандай кино көрдіңіз? Каникул офлайн үшінші, және апа келді. Өте қызық. Камазай апаймен жақсы көремін. Қазақ тілі де ерекшелік қандай? Біздер мысалы қазақ тілі, өзіміз енді қазақ тілін меңгергеннен кейін енді бай деп жатамыз. Расымен де сөздік қорымыз көп. Енді кітапта жазылғандар көп, мысалы Мұхтар Әуезовтің өзінде де көп деген сөздік қоры бар. Ақын жазушылардың барлығында сөздік қоры бар. Ерекше деп те айтып жатамыз. Қазақ тілі ерекше. Енді сіздер үшін қазақ тілі несімен тағы ерекше? Мүмкін әріптер жағынан ше? Қандай әріптер қиын болды сіздерге? У. Г. У. У. О. Сосияқты қиын. Осы ерекшелік, я, негізі. Сіздерде де осындай күрделі дауыстар бар ма негізі? Қатаң, жуан, жіңішке деп бөліне ма тілдеріңізде? Жоқ. Бізде тек дауысты дыбысы тек 5 ғана бар. А, И, У, Е, О болды. Қалған барлығы дауыссыз, я? Бізде Йо деп аталатын әріп жоқ. Сондықтан менің атым Йо Ха Йон. Бірақ осы жерде сондай әріп жоқ.
сондықта йоха йон деп айтады мен. Баки, сіз айтыңызшы, Түркия қазақ тілінің ерекшелігі қандай? Я, қазақ тіліне түрік тілімен салыстырғанда қазақ тілі өте бай тіл. Мен 160 мыңнан астам сөз бар деп естідім. Түркияда 100 мыңнан астам сөз бар. Қазақ тілі Türk diline karaganda öte bay. Kazak dilinde Oruslardan kelgen köp söz var dep yestidim. Araplardan kelgen köp söz var dep yestidim. Bilay, Türkiye siyahtı. Kazak tarihi turalı okudunuzdur mu? Kazak'tan çıkan tulgalar tanıyızlar mı? Kimdir tanıyızlar? Jazurşlar var, akındar var. Kazak diline bilgili tulgalardan. Kimdir tanıyızlar? Muhtar Avizov. Абай, Сапаев. Қаныш Сәтбаев. Байтрасинов. Ахмет Есеви. Түркістанда болдыңыз ба? Иә. Ұнады ма? Өте ұнады. Қазақтың тарихы қандай екен? Қызық. Қызы көп. Жақсы ғимараттар бар. Үлкен ғимараттар. Маған ұнайды. Қызықты маған. Келгелі қандай мәдениет көрдіңіздер? Қазақстан қалай сіздерді қарсы алды? Қазақтар өте қонақжай ғой. Мысалы, мен бірінші Қазақстанға келген кезде 2016 жылы болды. Сол кезде мен орысша да білмей, қазақша да білмей, бірақ бір ғана қазақ досым болды. Оның аты Гауһар. Біз онымен Фейсбукте таныстым, бірақ ешқашан кездеспегенбіз. Бірақ ол мен үшін қонақ үйге тапсырыс беріп, әуежайға келіп, мені күтіп алды. Бір ай бойы күнде-күнде Алматының әр түрлі жерлеріне мені апарды. Сондай болды. Мүмкін жалғас болса, сондай болмады. Сондықтан оның арқасында көп қазақтармен және Қазақстанмен таныса алдым. Қазақстанда не ұнады? Адамдар. Және тамақ. Тамақ? Қайда маған ұнады? Қазаққа кетті. Қазақ еді? Адамдар қандай Қазақстан? Өте мейірімді және тезірек жақын болады деп ойлаймын. Жақын танысуға болады. Айнұр, сіз Қазақстанға қай жылы келдіңіз және Қазақстан мәдениетімен таныстыңыз ба? Жалпы адамдармен жақсы қарым-қатынас болды ма сізде? Сол туралы айтсаңыз. Қазақстан адамдары мейірімді менде. Мисаки ойымен бірдей қонақжа күшеде танысқанда адамдар жақсы жауап береді және жақсы көмектесті. Қай адамда емес. Сондықтан сол саяхатта барған кезімде мен жалғыз отырған адамдарға мен жиі барып қазақша сөйлесемін. Себебі жақсы сөйлеу үшін практика жасау үшін сондай істеймін. Сол кезінде асырасыз ба осында отырсам бола ма деп сұрағанда Я жарайды деп айтып, же басқа сұрақтар қойғанда да олар жақсы жауап береді. Баки. Енді түрік пен қазақ алыс емес қой, жақын ғой. Қазақтар өте көмек берген адамдар. Мен алғаш рет Қазақстанға 2014 жылы келдім. Туыстарыммен кездесу үшін. Олар қазақ дастарханды маған көрсетті. Көп тамақ бар, мен оларға айттым. Өте көп тамақ бар, біз бұл тамақтары кім жейді? Я, біз жейміз. Бұл көп емес, деп айтты. Мен оған таң қалдым. Көп қонақшыл халық. Көшеде мені танымаған адамдар мені қонаққа шақырады. Келіштен, шетелден келдің. Саған қазақ мәдениет туралы айтамын. Саған қазақ тағамдарын көрсетемін деп қонаққа шақырды олар мені. Табиғаты қалай Қазақстанның? Өте әдемі. Күшті. Я. Өте әдемі. Қаланың ішінде бар жерде ағаштар бар ғой. Сол маған қатты ұнады. Өте әдемі. Біз осы ғимаратта келген кезде де айттым. Сол осы ғимаратта келген кезінде алыста тау құрай болады. Сол тау құрайынды. Қазақстан. Табиғат күшті. Иә, айттық біз. Иә, айттық.
Kazakistan'ın tabiatı öte adem. Benim kalamga karaganda köl köp, orman köp, Kıdır Atıncer köp. Ben öte kattı onların. Türkistan'da buldun ne? Türkistan anladın mı? 2014 yılı kelgende az da funamadı. Sebebi ben Türkistan tabiacaksız hep oyladım. Bırak kazdır onaydı. Siz son gün kaçan vardınız Türkistan'a? Mümkün 4 gün burun. Ne sağan? Jakında gelip durgan. Ya. Türkistan'a birge vardık. Ya seyahat. Sen de de var mı? Ya ya ben de buldum. Ama onda mına tarihka giremiz orada. Жалпы, көрдіңдер ғой Түркістан. Біздің енді Қазақстанның тарихи жері ғой ол. Иә. Көрген боларсыздар, енді көп батырларымызда, хандарымызда жатқан жер. Келім екен енді. Түркілердің астанасы деп айтады. Қандай сезімде болып қайттыңыздар? Сол сезіммен бөліссеңіздер. Қожа Ахмет Ясауи кесенесін арасында қазір мұражай бар ғой. Өнер көрсететін. Yürüt ayak kiz uyu durup al onun içinde her tür kazaktın kazakların toy kırıştı soğumagan onadı ben bugün kezde biski salı biski salı ya biski salı madinet kırıştı sizler de var mı onday ah yok yok onday yok ya ben biz бүрін кітапта оқыдым бірақ өзімнің көзімен көргенде я таңғалдым. Айнур, сіз Түркістаннан қандай сезім алдыңыз қаласынан? Мен бармадым сіркесін. А, бармадыңыз ба? Барамын. Онда келесі жол бір жолыңыз түсер, енді Құдай қаласа. Құдай қаласа. Бірақ қыста бардым, бірақ сол кезде өте суық болғандықтан ештеңе жоқ. Сондықтан олар естігенде, мен неге бармадым деп көп ойлаймын. Жалпы қазақ тілінде мақал-мәтелдер деген бар ғой. Естіген шығарсың, қазақ мақал-мәтелдері деген бар. Біздің қазақтарда бір тұспалдап айтылады, сондай бір әдемі жеткізеді бір мағыналарды. Жалпы қазақ тілі, қазақ мақал-мәтелдерін білесіздер ме? Қандай мақал-мәтелдер білесіздер? Мен пышақ жарасы өтеді, тіл жарасы өтпейді. Немесе, бес саусақтың бесі де бірдей емес. Әл-Фарабидің Қазақ ұлттық университетінде оқып жатырсыздар, білім алып жатырсыздар. Біздің университет қалай, ұнап жатыр ма? Үлкен ғой. Корея университетке ұқсайды. Үлкен, ғимараттары көп, өте әдемі. Білімі қалай? Білімі ма? Мұғалім жақсы бізге беретіндіктен, біз қазір солай айта аламыз деп ойлаймын. Маған да ұнайды. Ғимараттарды өте үлкен. Bilim alı üçün öte jaksı üniversiteler var. Ben ilk yestigende El Farabi Üniversitesi alemde 150. orunda onu laskende hep yestedim. Üniversiteleri öte jaksı. Kazakistan'da sizler kalay yelisetip geldiniz ya basında, evvelik basında. Köptege adam, Japonlar kazırı, Kazakistan'da her jaksı bulmaydı. Sındıktan men de solay buldu. Sındıktan bürün, men Kazakistan mümkün. Қауіпті деп ойладым. Қауіпті? Не үшін? Білмеймін, бірақ стан деп аталған елдерім бәрі қауіпті деп ойладым. Мен ештеңе білмедім, бірақ бірінші келгенге дейін өте қауіпсіз, әрине және бәрі әдемі, бейбіт. Сіз бұлай ойлаған жоқсыз, иә негізі? Иә, мүлдем. Айнұр, сіз қалай елестеттіңіз Қазақстан? Мен Кореяға тұрған кезінде Қазақстан туралы естідім. Сол Қазақстандағы кеңес одағы болды ғой. Сол кезінде кореецтер Қазақстанда келді. Сол кезінде кореецтер ештеңе жоқ, киімдері жоқ, жеуге болатын тамақтары ештеңе жоқ болды. Бірақ сол кезінде қазақтар да кішкене кедей болды. Бірақ сол кезде де бізге кемек тесті деп естіді. Олардың өмірінің нан бізге береді деп естідім. Сол естігенде, қандай жақсы адамда, егер мен болсам, мен солай есте алмаймын деп ойладым. Сондықтан оларға айғыс айтығым келеді. Сондықтан Қазақстан туралы көп іздеп осында келдім. Сондай, Бразил оқу үшін. Бразил қазақша оқимын. Және бізге кемектескен
kazakları kanday adamdarı deyip kızık böldüm. Sonduktan osunda geldim. Al baki, siz Kazakistan'da kala gelisettiniz? Ben Kazakistan turalı alğa şüret şöşemden gestirdim. Sebebi benim şöşem Kazak azamatı. Olmağına gitti. Takı baskı bir sebebi benim akem şamamen 17-18 yaşta üniversite okuyuşu için Kazakistan'a geldi. Olmağına gitti. Hazır dostlarınız köp sorup jatır mı? Dostlarınızga Kazakistan turalı köp aytasızlar mı? Мен күнде-күнде Instagram менен Казакстан сүрөттөрүн көрсөттүм. Сондуктан, ондай адеми калай экен. Менде досторум сүрөттөр көргөндө, суу кай жери, дүйнөдө сондай жер бар ма? Сондай менен сурады. Я, Казакстанда бар, келиңдер, сылай. Көп таныстырам мен досторума. Ya ben de Türkiye'deki dostlarıma aytamın. Sen de Kazakistan'a kelşi, ötecaksı, kıdırayık. Alda şosparlarınız kanday sizlerden? Yani Kazak tilin öğrenip jatsızlar. Arqaray damıtu oy da bar mı? Odan keyin kanday? Mümkün olsa Kazakistan'da kaluu sizlerden oylarınız da bar mı? Sol turalı aytsanızlar. Baki sizden bastayakşı. Ben mümkün tağı 2-3 yıl Kazakistan'da turamın. Medisina fakültetinde okuyu için. Olaşaktaki jospalarım derger olu. Sol sebepten. Tağı 2-3 yıl Kazakistan'da turamın. Sizden mamandığınız derger ya? Al Aynur, sizin mamandığınız kanday? Okup kalıp jatkan. Benim mamandığım kiyim dizayner. Ya. Al josparın kanday aldağı? Ben osunda proje okuş için geldim. Yende tamız bulganda men kaytamın. So Kutay kalasa tağı kelemin. Jene Koreyada turganda, Koreyada Ortalık Aziya adamları öte köp turadı. So O adamları cinap bulgan kala var. Sol cerege barıp, adamlara söylesem, çünkü kemik çizsem, kay cerede jaksı, kay cerede jama, kay cerede demdi, kay cerede demsiz de. Sonra kemik çizkim keledi onlarga. Ya. Alay gün, sizin kandı jospanınız var aldı. Мен осы 42-де Жапонияга кайтамын. Осын кайткан соң мен Казакстанга байланыштуу компаниясында жумуш иштегим келди деп ойлоймун. Багана айткандай, азыр Жапонияда көптөгөн адам Казакстан турат. Билмейди. Сондуктан көп адамга Казакстанды таанытып, эки мемлекеттин арасындагы калың катынас дамытуу үчүн жумуш иштегим келди деп. Енді Айгүл, жалпы енді қобызбен келген екенсің. Жалпы. Иә. Бұл енді қазаққа, түркілерге танаспап қой. Жалпы қобызды қашан үйреніп алып жүрсің? Қазір тұрыта кетті. Үйренген. Содан оқып жатсың, иә? Иә. Қалай, көп нәрсе үйреніп қалдың ба? Тек қазір бір ғана күй білемін. Қандай күй? Сарын. Күйдің аты сарын, иә? Бұл қобызды қайдан естіп жүрсің? Қайдан осы қобызды аспабын таңдан неліктен? Себебі дауысы маған қатты ұнады. Бірін домбырада тұрыстым, бірақ кішкене маған қиын болды. Қобыз олмай рағы соңын? Я, мүмкін деп ойладым. Ал ендеше сенден бір шашу болсын. Бана сарын атты күйіңізді орындап беріңіз, онда тыңдайық. Сәттілік тілеймін сіздерге. Рахмет көп-көп осындай біздің аспапты үйреніп, меңгеріп жүріп, оның үстіне тілді меңгеріп жүрген сізге бек рахмет. Соңғы сауал. Жалпы сіздердің өздеріңіз достарыңыз, жалпы сіз жапондықтар, сіз кореялықтар, мысалы түркиялықтарға
Kazakistan туралы кандай пикир айтасыздар? Казак тилин үйрөнүүдө кандай ой айтасыздар? Мисалы, оңой жолдорун айтууңуз мүмкүн. Казак тилин үйрөнүңүздөр, Казакстанга барыңыздар, тамашалаңыздар деп кандай бир ұсыныс айтар едіңіздер? Казакстан өте дамыған деп білдім. Өте әдемі қала. Сондықтан бәрі келіңіз деп айтқым келеді. Алайнұр? Иә, Казакстан Кореяға ұқсайды. Сол сияқты дамыған ел, күшті, адамдары мейірімді. Сендерге келу керек. Сол жерде тұрып, сен өзім өмір сүргенде, сендер Қазақстан қандай ел білмейді, қандай күшті деп білмейді. Сонда сендерге келіп, көріп, сезіну керек деп айтқым келеді. Албаки? Иә, мен достарыма айтамын, сіздің Қазақстанды көргіңіз керек. Себебі Қазақстан Түркиямен ұқсайды. Сол себептен мен оларға әр қашан айтамын, Қазақстанға келіңіз, көрейік, қыдырайық деп айтамын. Құрметті Айгүл, Айнұр, Баки, осы бағдарламамызға келіп, ой бөліскендеріңіз үшін сіздерге алғыс айтамыз. Енді қазақ тілі расымен де ол тілге деген құрмет сіздердің үйреніп жатқандарыңыз. Осы қазақ тілін үйренуді өздеріңіз дамыта беріңіздер. Сіздерге сәттілік тілейміз. Осындай жақсы жаңалықтарда, жақсы уақыттарда кездесе берейік. Бүгін бағдарламамызға келгендеріңіз үшін сіздерге тағы да алғыс айтамыз. Аман сау болыңыздар.